Баршаңызга сәлем. Сендер мен ертегінің түр-түрін айтатын Казвойс арнасы. Бүгін Marvel фанаттарын қуантып, ежелгі Мысыр мифологиясын оятып, судай жаңа айлы сері атты қызықты бір сериалдың бірінші эпизодын жалпайтатын боламын. Ал олай болса, құрма мен шай дайындайық, лайк басайық, Казвойс сайрайды. Серияның басында Артур Херроу деп аталатын бас сулым саусағын суға батырып, стақанды шеңберлеп, сол суды ішеді де, артынша сол ыдысты матаға орап таяқшасымен бөлшектеп, тарихқа қан дізін қалдырғысы келгендей, тәпшкесіне ыдыстың бөлшектерін құйып, табанда азаптап тәй-тәй басады. Ал осы жерінде фанаттарға сұрақ. Бұның бүйту себебі не? Жауаптарыңды және өз нұсқаларыңды пікір алаңына жазып тастаңдар. Ал фильмнің өзіне келетін болсақ, бір кісі сияқты автобусқа кешігіп, бір кісі сияқты айналасындағы елдерден сөгіс көріп жүретін Стивен Грант дейтін Лондондағы мұражайдың кәдесі сатылатын дүкенінде жұмыс істейтін кейіпкер болады. Ол тұлғаның диссоциативті ауытқуы деген жан ауруымен ауырады. Оның денесінде Стивен Грант және Марк Спектор дейтін екі тұлға өмір сүреді. Былай айтқанда, неше түрлі тұлға квартиранттар секілді өз өмірімен бір адамның тәнін мекен ететін психикалық диагнозы бар, түске дейін имам, түстен кейін Иван бола алатын кейіпкер ғой қысқасы. Стивен Гранттың түнде ай кезбе сияқты былай-былай қаңғырып кететін әдеті болғандықтан, аяғын үнемі тобықтан кісендеп төсегіне байлап ұйықтайды. Оған қоса бұл басқа адамның кейпінде не істегені жайлы ештеңе білмей, өз ісіне жауап бере алмайтын есте сақтау қабілетінің нашарлығы тағы бар. Сондықтан ол төсегінің шетіне құм сеуіп, есікке скотч жапсырып, өзінің үйден шыққаны жайлы белгілерді біліп отыру себебі де сол. Таңертең Стивен оянып, аквариумдағы балығын азықтандырып тұрғанда, оның оң жағында бір жүзбе қанаттың жоқ екенін байқайды. Автобуста тұрғанда айналасындағыларды жастыққа айналдырып, бір ұйқысын қандырып алуды армандайды. Мұражайға келгенде өзін Мысыр танушы маман ретінде сезініп, кішкентай қызға өзінің дилетанттық білімдерін ақтарып, табыттың қыр-сырын айтып түсіндіре бастайды. Сол уақытта ұжымдасы кеп қалып, оның таным жорық жетекшісі сияқты түр жасап алғанына жынданып, өз жұмысыңды орында мә апар аналарды және балаларға мынаны сат дейтін әңгімесін айтып өзінше болады. Артынша тағы бір ұжымдасы келіп, оны жұма күні кешкі сағат 7-ге кездесуге шақырып кетеді. Кешке қарай ол дүкен инвентаризациясына қатысып, басшысына мысырлық білімін былай да монетизациялап, ақырында басшысы тарапынан «Көзіме көрінбей құрш» деген жауапты естіп, үйіне қайтады. Жолда әңгімен жақсы тыңдайтын досын тауып алып, оған өз проблемаларын айтып отырады. Үйіне келіп ұйықтап қалмаудың қамын жасап, түрлі маубастыққа қарсы шаралар қолдану арқылы, мызғымалгин сияқты дәрілерін ішіп, ұлы перғауынға ұбыты тапсырардай мысыр кереметтерін оқып, барынша сергек болуға тырысады. Бір кезде Стивен Тайсонның солақай хугын тосып алғандай, жағы қисайып, Альпі тауларының бөктерінен оянады. Оған бір дыбыс гүрілдеп, денесін Марк Спектрға беруін сұрайды. Ол дым түсінбей қалтасын шұқылап тұрып, қиығыңызды тауып алады. Ал оның артынан кебінге оралған Слендермен секілді бір жын жақындай бастайды. Стив артына қарай ақпалса, жынның астынан су шыққандай бір орында тұра алмай, Грантты жынды қылады. Содан Стивен жоғары көздеп, қылтимаға сәлем жолдайды. Ал қылтиып тұрған бейтаныс көтек алғашында қол бұлғап, қонақжайлық көрсетіп тұрады да, артынша артынан қуып, қару көздеп, көк шалғымен байқұсты тырқыратады. Стивен Грант қашып келе жатқанда, мына атын ұмытып қалдым дейтін қамалдың түріне қарап, оқиға Германияда өтіп жатқанын біліп аламыз. Содан Стивен Assassin's Creed ойынындағы кейіпкер сияқты күләпәрасын басына жауып, елмен араласып, хайптың төрінен төмен сырғиды. Бір кезде фильмнің басында көрсеткен Артур Херроу дейтін сектаның омайгады үстін фанаттарына сипатып, таяғына сүйеніп, кезекті рәсімін орындамақшы болып экранның алдына жайғасады. Жиынның арасынан бір ерікті шығып, өзінің жалғандағы амалдарының қаншалықты күнәға батқан Ванга таяқшасы арқылы таразылап, нәтижесі жасыл түске ие болып, ерікті сүттен ақ, судан таза болып аман қалады. Келесі қарт кісі шыққанда білектегі баспа оның күнәһар екенін көрсетіп, таразының иіні басқа жағына ауып, Хэрроудың татуы қызарып кетеді. Байқұс кемпір өзінің жақсы адам екенін айтады. Я всю жизнь была праведной. Сөйтсе бұл ежелгі Мысырдың кереметі Аматтың шешімі бойынша көріп кел таразы оның болашақта жасайтын зұлымдығын біліп қояды екен. Но весы видят все. Возможно, это то, что ждет впереди. И все же Амид приняла решение. Артынша кемпір таразының шешімі бойынша жасы кемей жатып, ажалы жетік біледі. Содан Артурдың қарақшысы келіп, сектаға қауіп төніп, екі күзетшінің өлгенін хабарлайды. Артур өзінің мысырлық сөзін айтып, бәрінің тізесін бүгеді. Бірақ бір кісі оқтау жұтып алғандай бір орында қатып қалады. Сөйтіп Артур бұзақыны тауып алады. Ал Стивен есі ауып өзін таныстырады. Артур оның қалтасында қиығыңызды сұрайды. Стивен берме деген дыбысты естиді. Алайда бәлесінен аулақ деп беріп тұрғанда, бір кісінің әрекеттерін келе кеткендей қолындағысын қанша жерден бергісі келсе де, сонша жерден берілмей Стивен еріксіз қарсыласады. Ақырында Артур қарап тұрмай, оған күш жұмылдырып, қиығыңызды тартып алғысы келеді. Бір кезде бір қуыстан шалшығып, қиығыңызды тартып ала бергенде, фильм қызық жерлерін айналдырып жіберіп, Стивеннің айналасы өліктермен қоршалады. Артурдың адамдары жан-жақтан шығып, оны ұстап алуға тырысады. Кейбіреулері ұстаймын деген ниетпен екі алақанын Стивтің арқасына төсей салса да жеткілікті болады. Стивен барынша қолынан қиығыңызды түсіріп алмауға тырысып, кекс фургонына отырып, жауынан қашып кетеді. Біраздан соң оның артынан Артурдың адамдары
гулянка жасап қуып келеді. Есі кеткен Стивен көлік жүргізу куәлігінің жоқ екенін есіне түсіп, одан бетер Шумахерлігін қоздырып, алдындағы көлікті оза бастайды. Әдеттегідей есіктері кілттің не екенін түсінбейтін фургонның артынан біреу кіріп, Стивті тоқтатпақшы болады. Стив не істерін білмей, кекспен қаруланып, бетіне жағып, оны әбден тойдырады. Содан фильм бізге қайтадан Марк Спектр тұлғасындағы төбелестерді көрсетпей, тек Стивен Гранттың көзімен болып жатқан жағдайларды ғана тамашалаттырады. Бір кезде алдан бөрене артқан жүк көлігі шығып қалады. Стив форсаж мұғалімін қызғандырып, тосқауылдан аса шеберлікпен айналып өтіп, Доминик Тореттаның өнерін артта қалдырады. Көтіңді қысшы! Қалған екі көлік Грантты екі жақтап қыса бастайды. Грант қайтадан көзін жұмып, бәрін өткізіп жібереді. Сөйтсе көлік артпен келе жатады. Бір көлік өзімен өзі құздан құлақ бітеді. Енді тек біреу қалды деп қуанып отырғанда, Стив топастықты антып, тапаншамен атудан көрі оларға лақтыруды қалайды. Үйтіп-бүйтіп әйтеуір Стив көлікті тоқтатады. Артта қалған көлік фургонның алдынан шығып, Грантты атып қолындағы қиғоңызды алып Артурға апарып береді деп ойлаймыз. Бірақ екі ақмақ топастығымен жарысып, тапаншаны Стивқа кезеніп, барынша уақытты ұзаққа созады. Одан кейін әрине Фортунаға байланған бөренелер өз ісін орындап бас кейіпкер аман қалады. Айтпақшы, бағана шашылып кеткен оқтаулар осыншама уақыт бойы жолда қатып қалып, ыңғайлы уақытты күтіп, дәл керек кезде тиісті құлау нүктесін тауып, екі қамырды илеп өтеді. Ол тағы кадрға түспесе, ешқандай кейіпкерге оның даусы естілмейді. Ойбай, не айтып кеттім мен? Бұның бәріне шок болған Стив Грант шошып оянады. Тұрып қараса, балықтың оң жағына да жүзбе қанаты өсіп кеткен екен. Бұл қалай деген түрмен таңырқап, оны дереу зоодүкенге әкеліп сатушыдан сұрап алады. Сатушы, кеше өзің келіп осы балықты алған жоқсың ба дейді. Ал Стивтің есі одан бетер ауып, сағаттың дұрыстығына күмәнданып, кеше ұжымдасы тағайындаған кездесуге асығып дүкеннен шығып кетеді. Стив кездесетін жеріне барып, қызды біраз күтіп қалғандықтан, қайда жүрсің қарағым ойымен оған қоңырау шалады. Сонда қыз бүгін жексенбі күні екенін айтады. Негізі кездесетін күн жұма күні болу керек екен. Нәтижесінде қыз ренжіп тұтқаны қоя салады. Ал Стив одан бетер есі ауып, осы уақытқа дейін телефонға қарамай, бүгін қай күні екенін даяшыдан сұрайтыны бар емес пе? Бүгін жексенбі екеніне көз жеткен Стив, екі күннің қалай тез өтіп кеткенін түсінбей, миы әбден шатасып үйіне қайтады. Стив шаршаған түрімен балықты азықтандырып тұрып, байқаусызда еденнен бір белгіні байқайды. Әр жерді бір шұқылап, нәтижесінде көнерген Motorola телефоны мен түсініксіз кілтті тауып алады. Телефонды ашып қараса, ішінде Ләйла есімді 667 рет өткізіп алған кіріс қоңырауын байқайды. Артынша соған қоңырау шалайын деп тұрғанда, бейтаныс Ләйла өзі осы телефонға қоңырау шалып, Марк Спектрмен сөйлесіп тұрмын деп оның есімін атағанда, Стивен Грант тағы да шок болып басы қатады. Бір кезде хоррор фильмдердің мәнерінде жарықтар жыпылықтап, Стивеннің құлағына бір дыбыстар естіліп, айнадағы бейнесі өзіне бағынбай кетеді. Әдеттегідей оның бәрі камераның сілкінісімен айналадағы заттарға жан бітумен суреттеледі. Оның бәрін көріп үрейленген Стив лифтқа қарай қашып кетеді. Бір қабатқа келгенде лифт ашылып, жын кейпіндегі ежелгі мысырлық айпат шайымы Хонсуды көріп, көзі шарасынан шықпақ түгіл лифттен шығып кете жаздайды. Хонсу барған сайын бері жақындап Стивті қорқытады. Сөйтсе елестеген болып шығады да қарт кісі лифтке кіріп қайтадан 5-ші қабатына жетеді. Лифттен шыға бергенде әлгі Хонсу мама Стивтің артында тұрады. Сөйтсе Стив аузы аңырап автобустың ішінен оянады. Автобустан түскенде Артур Хайрауды көзі шалып қалады. Жұмысына келіп, мұражайдың күзетіне өзі біреудің аңдуында жүргенін айтып, ғимаратқа күдікті адамдарды кіргізбеуін сұрайды. Ал күзет оны көтеніне де қыстырмай телефон шұқылап видеосын көріп отыра береді. Стив Артур Хайрауды мұражайдан байқап, онымен кездеседі. Артур өзін дұрыстап таныстырып, Амат дейтін күнәһарларды жазалайтын мысырлық кереметке бағынатынын айтады және қалтасындағы қиғоңыз да соныкі болып шығады. Оның әңгімесі бойынша, Амат бүкіл күнәһарларды жазалаудан жалығып, олардың арам тірліктерін алдын ала біліп, зұлымдықты болдырмау үшін бәрін таразылап, жер бетін кірден тазартып, тып-тыныш Free Fire-ын ойнап отыра бергісі келеді. Егер ол қазір бос болғанда, жердегі түрлі қырқыс соғыстарды болдырмай, Гитлерді бесіктен шықпай жатып жазалайтынын айтып мысал келтіреді. Стив оның сөзіне сенбей, бұның бәрі кітапқа жазылмаған деп кетіп қалғысы келеді. Бірақ Артурдың адамдары айналасын қоршап, оны қайтадан теріс айналдырып, Артурға басын бұрып, құлағын түріп қояды. Артур Аматты пір тұтып, оның жасағысы келетін амалдарын соның орнына жасап, таразыдан аман-есен өткен адамдарды қатарына қосып, секта құрып алғысы келетіні анықталады. Артынша Стивенді де таразыдан өткізіп көреді. Бірақ Стивеннің жаны хаосқа толы екенін түсінген Артур оны уақытша жөніне жібере тұрады. Кейіннен айтуып, бау берік болып жатқанда, бәрі жұмыстан тарап, Стивен мұражайда жалғыз қалғанда, Артур оған шакалын жібереді. Шакал әдеттегідей қабырғаларды жағалап, әйтеуір бас кейіпкерге уақыты келмей жетіп алмаудың қамын ойлайды. Ал Стивен қорыққаннан бұтына жіберіп, дәретханаға кіріп кетеді. Айна арқылы Марк Спектр тұлғасы Стивен Гранттың денесін өзіне бағындыруын сұрайды. Әйтпесе құбыжық шакалға жем болатынын ескертеді. Ақырында Стивен әрең дегенде көніп, денесін бос ұстайды. Құбыжық есікті сындырып кіреді деп, ойбай көтек бас кейіпкерді жеп қоятын болды деп ойлап қаламыз. Бірақ байқұс шакал өз таяқ жеп өліп атады. Ал Стивен Грант беті кебінге оранған айлы сері персонажына айналады.